Баягыда bir ata менен әже өмүр сүрүптү. Алар жан шуша бакчаларны көкөнтөрөк экен. Олардың бақшаларын бір қу түлкі аңдып жүретін. Мына жерді көкөнтөре берген керемет. Қарным тоятын болды. Түлкі ол ұрлаған көкөністерін қойдан күшік және балапанға береді. Келіп қалыңдар ма достарым, менің көкөнісімді жеңдер. Елеген тәтті. Түлкіжан, сен бұл көкөністерді қайдан алып жүрсің? Түлкі, көкөністерің өте дәмді болыпты. Сенің әкелген көкөністерің өте дәмді екен ғой. Мен бұл көкөністерді орман шетіндегі ата-енелер үйінен ұрлап алып жүрмін. Рахмет, Түлкіжан. Сенің көкөністерің тәтті ғой, бірақ ұрлық деген жаман ғой. Бұның сенікі дұрыс болмады. Мен сенімен дос болмаймын. Кеттік, досым, кеттік. Түлкіжан, балапанмен қоян дұрыс айтады. Егер сен тағы осы әрекетін қайталайтын болсаң, мен де сенің дос болмаймын. Кеттік. Кетіңдер, көкөністердің барлығын өзімдейтін боламын. Ай, аяғымды қақпағым сықпады ғой. Аяғымды ұрып көрді, достарым көмектесіңдер. Апасы, бақша жақта бір дыбыс шығады, тездетіп барайық. Бақсақ барайық. Әй анасы, айтты емес пе? Біздің бақшамызда көкөністерді ұрлап жүрген бұл түлкі екен. Әп-бәрем түстің бе қолға? Түспейміз, аяғыма ұрып барады, достарым көмектесіңдер. Достарым, түлкінің орманда жоқ болғаны көп уақыт болды. Ата мен әже үй жағына барып қайтайық. Бақсақ барайық.